Бүгінгі білімді ұрпақ кемел келешектің кепілі деген елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Қазақстан ақтау арнасында білімпаздар додасы, зерде зияткерлік сайысы. Бүгін финалдық ойын. Біздің аймағымыздағы нағыз білімділер, шын жүректер осы сайыста танылады. Олай болса, қатысушыларымызбен таныс болайық. Қадыр Елеусін, Түпқараған ауданы Форт-Шевченко қаласындағы Есбол Өмірбаев атындағы орта мектептің түлегі. Республикалық Махамбет оқуларына математика пәнінен облыстық олимпиадаға, облыстық ғылыми жобалар байқауына қатысқан. Қайрат Ақмұратов, Ақтау қаласындағы нөмірі 14-ші орта мектептің түлегі. Химия пәні бойынша ғылыми жобалар сайысында пәндік олимпиадада жүлдегер атанған. Экология және балалар атты ғылыми конференцияға қатысқан. Ақбаян Маденова, Түпқараған ауданы Аташ селосындағы Зұлқаш Баймырзаев атындағы орта мектептің түлегі. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша өткен олимпиаданың жүлдегері. Сондай-ақ шығармалар байқауында да толағай табыстарға жеткен. Болашақта журналист болғысы келеді. Арайлым Өтеген, Түпқараған ауданы Сайын Шапағатов селосындағы нөмірі 1-ші мектеп лицейінің түлегі. Аудандық, облыстық пәндік олимпиадалардың жүлдегері. Республикалық ғылыми жобалар сайысына қатысқан. Жарқын болашақ сайысының жеңімпазы. Басты мақсаты білімді тұлға, білікті маман болып қалыптасу. Тағы да бір ескерте кететін жағдай, жартылай финалдық ойындардан жеңіп шығып, алдыңғы ойыннан финалға жолдама алған оқушымыз Ақтаудағы 22-ші орта мектептің түлегі Лаура Жаңабаева бүгін финалдық ойынға белгілі бір себептермен қатыса алмай қалып отыр. Сондықтан оның орнына жартылай финалдық ойындардың ішіндегі ұпайды анағұрлым жоғары жинаған бала Қайрат Ақмұратов қатысып отыр. Бүгінгі біздің финалдық сайысымызға, бағдарламамызға облыстық оқу әдістемелік және қосымша білім беру орталығы директорының орынбасары Райым Бердиева Алмажай Жұмағалиқызы қатысып отыр. Сондай-ақ бағдарламаның сарапшысы, жыл бойы зерде зияткерлік сайысында сарапшы қызметін атқарған Маңғыстау облыстық дарын қосымша білім беру орталығының маманы Серікбаева Айзада. Қадірлі финалистер, сіздер апталық ойындарда өз қатарластарыңыздан оза шауып, одан соң жартылай финалда бәсекелестеріңізден тағы да оза шауып финалдық ойынға жеттіңіздер. Бұл үлкен еңбектің, білімнің көрсеткіші. Бүгінгі ойындарыңызға сәттілік тілей отырып, ойын шартымен түсіндіріп өтейін. Әдеттегідей 5 кезеңнен тұрады: ойлан тап кезеңі, содан соң таңдау табыс, жағрафия, сергіту сәті және соңғы ой жүйрік кезеңмен аяқталады. Барлық 5 кезең бұрынғыша дегенмен сұрақтар сәл күрделі болады бұл кезеңде. Сондықтан сәттілікті тілеймін, тағы да ойынымызды бастайық. Алғашқы кезең ойлан тапта сіздерге 12 сұрақ беріледі. 12 сұрақтың әрқайсының 4 нұсқа жауабы бар. Қай нұсқаны дұрыс деп тапсаңыздар, алдарыңыздағы тетікті басып барып жауап бересіздер. Сұрақ толық оқылып болмайынша түймені басуға болмайды. Кім түймені бірінші жауап береді, сол жауап қабылданады. Дұрыс болса, оны пайда иеленеді, дұрыс емес болса, келесі сұраққа жауап беру құқығынан айырылады. Сондықтан мүмкіндікті бос жіберіп алмайық. Бірінші сұрақты оқимын. Қайсыңыз белгісі қойылмаған дұрысын белгілеңіз. Оқушыңыз сұрақ әуелі берілген мәтінді оқыңыз. Естіген нәрсені ұмытпасқа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы, берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені көргенде я естігенде ғибраттану керек, көңілденіп тұшынып ынтамен ұғу керек. Үшіншісі, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып ойланып көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселді, сол нәрселерден қашық болу керек. Қайрат бірінші болып кетіп басқан. Өтір. Өтір. Д жауабы олай емес, нүктелі тұр керек екен. Нүктелі тұр қойылмаған, келесі сұраққа жауап бере алмайсыз. Бұдан кейінгі сұрақ. Құқық сабағынан, құқық пәнінен. Қылмыстық жауаптылық қай уақыттан басталады? Берілген нұсқалардан. Арайлым. В жауабы. В жауабы. Қылмыскер ұстағаннан кейін деп ойлайсыз, олай емес, нақты қылмысты жасаған уақыттан басталады екен. Келесі
44 жүзіндығы енінен 8 сантиметр артық, ал ауданы 65 сантиметр квадрат. Қабырғаларын табыңыз. Қайрат. Да. Да жауабы 13 және 5. Дұрыс айттыңыз. Келесі сұрағымыз. Агроценоздар. Қайсылар берген сұқан? Қадыр. Өте көп түрлерден құралған биогеоценоздар. С. С жауабы. Дұрыс емес, бұл жасанды биогеоценоздар болады екен. Келесі сұрақ. Определите, в каком варианте указано верно, чем выражены сказуемые. Жизнь коротка у человека, не могущего сдержать язык. Краткое прилагательное. Краткое прилагательное. Дұрыс. Келесі сұрақ. Мұрат Мұңкелдің өмірге келген, өмірден өткен жылдарын көрсетіңіз. Ақбаян. Сіз жауабы 1818-81 жылдар аралығы. 1818-81 аралығы дейсіз? Олай емес, сіз жауабы екен. 1843-1906 жылдар. Келесі сұрақ. Иондық байланыс арқылы келген қосылыс. Қайрат. В. В. Маршаксид деп ойлайсыз? Дұрыс айтасыз. Оны па сізде? Келесі. Латынның шекаралық тас ажырату белгісі шекара шек ұғымдарын белгілейтін сөз. Арайлым. Сыр жауабы термин. Сыр жауабы термин. Дұрыс айттыңыз. Келесі сұрағымыз. Windows операциялық жүйесіндегі файл аты ең көп дегенде қанша символдан тұралады? Қайрат. 8. 8. Олай емес, 250 емес екен. Сіз тым аз айтып жібердіңіз. Келесі. Қызыл жарықтың толқын ұзындығы ауада 8 нанометр болса, судағы толқын ұзындығын анықтаңыз. Қадыр. D650. D650. 600 екен. Келесі сұраққа жауап бере алмайсыз. 11-ші сұрақ. Андронов қонысынан ескерткіш табылған жыл. Қай жылы, Қайрат? 1914. 1914-ші сы жауабы дейсіз, да? Дұрыс. Соңғы сұрақ, ең соңғы. Маңғыстаулық күйші, тоғыз түйшігінің авторына таңыз. Арайлым. В жауабы. В жауабы. Мұрат Өскінбаев деп ойлайсыз ба? Есір Айшуағұлы. Алғашқы айналым бойынша ұпай сандарыңызды айтып өтейік. Қайрат төрт сұраққа дұрыс жауап бергендіктен 40 ұпайды. Егер сіз Арайлым жалғыз сұрақпен дұрыс жауаппен 10 ұпайды алдыңыз, ал Қадыр мен Ақбаян сіздерде ешқандай дұрыс жауап болмағандықтан ұпай да жоқ. Келесі кезеңдерде ойларыңызды жинақ ұстаңыздар. Келесі кезең таңдау табыс деп аталады. Таңдау табыс кезеңінде үш бөлімнен тұратын айналым. Сұрақтар күрделенген сайын ұпай да жоғарылай береді. Әуелі тәуелсіз Қазақстан бағыты бойынша сұрақ қояйық. Дұрыс жауап берсеңіз, оны пайдаласыз. Кім темен бірінші басады, сол жауапты береді. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Қазақстан коммунистік партиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы болған жылда. Қай жылда? Арайлым. 84-90. 1980. 1984-90 жылдардың арасы деп ойлайсыз. 89-91 жылдардың аралығы екен. Олай болса мүмкін 90 оқиғасы болмас па еді? Келесі сұрақ. 20 апай. Мұнда мақалдың алдындағы тармағын айтуыңыз керек. Отаның берік болса, жауын алмайды. Алды қандай? Осы маған алыс болу керек. Дұрыс жауап бар ма? Дұрыс жауап болмай тұрған секілді, сондықтан өзіміз жауап берейік. Қараңыз. Орағың өткір болса, қарын талмайды. Орақпен шөп орып көрдіңіздер ма? Ең бірінші қолыңа күшсет қарыңа. Отаның берік болса, жауың алмайды екен. Келесі Маңғыстау тарихы бөлімі бойынша. Мұқият қараңыздар, зорлық пен өктемдік, елден салық жинау саясатының өрескелдігінен
коллективтендірудің ел еркінен тыс жойқын әкімшілік тұрғыда жүргізуінен Маңғыстау даласында көтеріліс орын алды. Бозашыда Қарабатырды Үстіртте Мырзалыны басшы сайлап кетікке шабуыл жасалды. Көтерілісшілердің ең соңғы табан тіреген қарсыласқан ұрысы Қараған босағада болды. Бұл қай көтеріліс және қай жылы болды? Арайлым. 1970 жылы Иса Досан көтерілісі. 1973 жылғы Иса Досан көтерілісі. 70-ші жылғы Иса Досан көтерілісі. Тұршау, бұл Адай көтерілісіне 1931 жыл. Маусым шілде айларында болған. Ұрыстың қай жерлерде өткені кімнің басшы болғандары дұрыс тарихи мәліметтер. Сұраққа да дұрыс жауап бере алмадыңыздар. Аталмыш кезеңге таңда тарыста ешқандай дұрыс жауап болған жоқ, сондықтан бәріңіздің де байларыңыз сол күйінде қала береді. Ал біз келесі кезеңге көшеміз. Келесі кезең жағрафия деп аталады. География саласынан алған білімдеріңіз осы тұста көрінеді. Мәңгілік ел идеясының осы ежелгі таңбасын қалай атар едіңіз? Арайлым. Шаңбақ. Шаңбақ. Көрейік, бұл қандай таңба? Дұрыс айтасыз. Шаңбақ таңба. Беріліп тұрған таңба. Шаңбақ таңба шаңырақ, абақ, қазан атауларында дұрыс санауға болады. Ал енді шаңбақ деген жалпы шымыраудан су тартатын, сыйымдылығы 4-10 шелек болатын қауға долы аталатын терісті көтеру құралы. Яғни қауғаның үстіне 4 бұрыштап тұратын. Шымыраудан. Дұрыс жауап бердіңіз, 20 пайдың иегерісіз. Ойын шарты бойынша жағрафия айналымынан кейін, үшінші айналымынан кейін бір бала ойыннан шығу керек. Ал бұл жерде Ақбаян мен Қадір екеуіңізде ұпайларыңыз жоқ, қайсыңыз шығады беймәлім, сондықтан сарапшымыз қосымша сұрақ қояды сіздерге. Дұрыс жауап берген бала оны пайдан иегері болып қала береді, дұрыс емес жауап берген бала ойыннан шығады. Сарапшы? Қосылмау керек қой. Есік обасынан табылған сақ дәуірі бағалы бұйымдарының саны. Қадір? 4000-нан астам. Дұрыс, оны ұпай Қадірге берледім. Олай болса, сарапшының қосымша сұрағына дұрыс жауап бергендіктен Қадір ойында қала береді. Ал енді Ақбаян өзімен қоштасуға тұра келеді. Түпқараған ауданындағы Зұлқаш Баймырзаев атындағы орта мектептің түлегі Ақбаян Мәденова. Өзімен қош айтсам, арнамыздың атынан естелік сыйлығымыз. Ойынымыздың келесі айналымы сергіту сәті деп аталады. Мұнда біздің ойыншыларымыз өзінің шығармашылық қырынан көрсетіп танталады. Ойын бойын сергіте алады. Тапсырма: аллитерация әдісімен екі шумақ өлең жазыңыз. Әдебиеттен оқыдық қой, аллитерацияның астананысы екі шумақ өлең. 2 минут уақыт беріледі сіздерге.
Белген уақыт. Марис не жетті? Қайрат? Жоқ, жоқ. Қайрат жауапты ма? Жоқ, жоқ. Арайлым? Балғын бала едім мен бесіктегі нәресте, балалықпен өмірде болды менді бойжеткен. Бір шумақ. Жақсы. Жалпы заңдылық сақталған. Қадыр? Мен бейікке ұшқан қыранмын, жүгіретін, жеткізбетін бұланмын. Бәр кезде де қарттар жолын қуатын, мен намысты туған жердің ұланымын. Сарапшымызға сөз берейік. Сергіту сәтінде Қадыр мен Арайлымның өлеңіне куә болдық. Арайлымның өлеңінде берілген тапсырмадағы заңдылық сақталған, ойы мақсаты жеткізілген, бала болғанын, одан кейін бой жеткенін жақсы шумақтармен көрсеткен. Қадырдың өлеңінде де мағына бар, мақсат бар дегенмен бүгінгі біздің талапта қойғандай заңдылық сақталмаған. Сол себептен де Қадырге өзінің талпынысы үшін, тапсырманы орындаған үшін 10 ұпай береміз де, Арайлымға толық 20 ұпай береміз. Қайратта ешқандай өлең болған жоқ. Ұпай саны Қайрат 40 ұпаймен сол күйі қала береді, Арайлым 50 ұпай, Қайраттан 10 ұпай артықшылығы бар, ал енді Қадыр 20 ұпай төменгі ұпай болғандықтан сенімен қоштасуға тура келеді енді. Түпқараған ауданынан келіп қатысқан сайыскер Есбол Өмірбаев атындағы орта мектептің түлегі Қадыр елеусінді шығарып салып, және арнамыздың атынан мынандай тамаша естелік сыйлықты тапсырамыз. Ахмет Байтұрсынұлының қазақ тіл білімінің мәселелері атты жинағы. Жерде зияткерлік сайысының бүгінгі финалдық ойыны және оның ең соңғы ақтық сыны ой жүйрік айналымына келіп жеттік. Бұл баланың ойлау қабілетін және ойын дұрыс жеткізе білуін айқындап көрсететін кезең болатын ой жүйрікте қатысушыларға логикалық тапсырма береді. Сіздерге берілетін тапсырма күрделі, қиындау деуге болады. Ойлануға берілетін уақыт 2 минут, дұрыс жауапқа 20 ұпай қосылады. Мұқият болыңыздар, мен тапсырманы оқиын. Бір шал мен оның кемпірінің үш баласы болыпты. Ағайындылар жұмыртқа теріп, ну қамысты Шалқар көліне барыпты. Жұмыртқа қызығына түсіп, оны терей беріпті, терей беріпті. Ақыры олар адасып кетіпті. Үлкені басқаларын күте-күте қарын ашып шайнекке су толтырып, жұмыртқаны толтыра салып, астына от жағып, бойы жылған соң қисайып ұйықтап кетіпті. Әлден уақытта ортаншысы келіп, жұмыртқаның үштен бірін жеп ұйықтап қалады. Оны білмеген кенже інісі де қалған жұмыртқаның үштен бірін жеп қисая кетеді. Бір кезде үлкен ағасы оянып қалған жұмыртқаның үштен бірін жейді. Сонда қалған 8 жұмыртқаны кімнің сыбағасы? Уақыт болды. Уақыттарыңыз болды. Кімге жауап бар? Мен біттім. Үлкені 30% жейді жұмыртқаның барлық. Сосын
ортаншысы тағы 30 пайын жейді. Ал сосын қайттан кішісі соның 30 пайызын жейді. Сосын үлкені қайттан тұрып, оның 8-ін жейді. Ал барлығы тең 100 деді. Сонда жұмыртқаның барлығы үлкені жейді. Келесі арайлым қандай жауап бар? Есепті шығару жолын түсіндіріп кетейін. Ең бірінші барлық жұмыртқаны x деп алдында, бірінші жеген інісі 3-тен 1 бөлінген жеді, сондықтан 3-тен 1 x дедім. Соған қосқанда тағы да екінші інісі қалған жұмыртқаны x минус 3-тен 1 x дедім де, екеуін қосқанда 8 жұмыртқа шығу керек қой. Сол кезде менде барлық жұмыртқаны саны 8 болып тұр. Сонда жұмыртқаны ағасы толық жей. Қалғандары сол 8 жұмыртқаның 3-тен 1. Дұрыс жауап тоқиын. Небәрі бұл 27 жұмыртқа шәйнекте қайнаған. Ортаншысы оның 3-тен 1-ін, яғни 9 жұмыртқасын жейді. Сонда қалған 18 жұмыртқаның 3-тен 1-ін кішісі жейді. 18-дің 3-тен 1-і 6-ау ғой. Яғни 6 жұмыртқаның кішісі жеген. Ендігі қалған жұмыртқаның 3-тен 1-і 4-ті, 4 жұмыртқаны үлкені жейді. Қалған 8 жұмыртқаны үлкені 5, ал кішісі 3 жұмыртқадан бөліседі. Себебі ортаншысы 9 жұмыртқа жеді. Екі ойыншының да жауабы дәл емес, сондықтан екеуіңіздікі де қабылданбайды. Сонымен зерде зияткерлік сайысына ақтық айналымы өзінің мәресіне жетті. Жалпы ойында аяқталды. Дұрыс жауап болмағандықтан ешқандай ұпай қосылған жоқ. Дегенмен Қайрат 40 ұпаймен, ал Арайлым 50 ұпаймен ұпай саны бойынша алға шығып тұр. Ақтау қаласындағы нөмір 14-ші орта мектептің түлегі Қайрат Ақмұратовты финалдық ойынға дейін жеткен жетістігі үшін ойынымызға қатысқан үшін рахметімізді айтып шығарып саламыз. Арнамыздың атынан естелік. Ойынымызды қорытындылай келе ұпай саны бойынша алға шыққан финалдық ойынның жеңімпазы атанған Арайлым Өтегенова екендігін анықтадық. Түпқараған ауданының атынан қатысып тұрған ойыншымыз құттықтаймыз, және қорытынды нәтижелі сөздерді айтсын деп марапаттау үшін ортаға сарапшымызды шақырамыз. Маңғыстау облыстық дарын қосымша білім беру орталығының маманы сарапшымыз Айзада Серікбаева. Сонымен қатар бұл білім басқармасымен бірлескен жоба болғандықтан бізбен осы зияткерлік сайыс барысында жұмыстас болған облыстық оқу әдістемелік және қосымша білім беру орталығы директорының орынбасары Райымбердиева Алмажай Жұмағалиқызды шақырамыз. Маңғыстау жұртшылығы, бүгін міне Маңғыстау облыстық білім басқармасы, Дарын облыстық қосымша білім орталығы және облыстық Қазақстан ақтау телеарнасымен бірлесіп өз жұмысын бастаған зерде зияткерлік сайысы өз мәресіне жетуде. Жыл бойы осы жерде көптеген жеңістер мен жеңілісті сәттердің куәсі болдық. Осы орайда Маңғыстау облыстық білім басқармасы және Дарын қосымша білім орталығының атынан Қазақстан ақтау телеарнасына үлкен алғыс білдіре отырып, жеңісте жеңілісті сәттеріміз және білімді ұландарымыз көп болғай деген тілек жолдаймын. Және де осы жыл бойы өздерінің кіл білімді шын жүйріктерін додаға қосып отырған аудан мен қала мектептеріне үлкен алғыс білдіре отырып, осыған дейін қатысып келген оқушыларымызға алдағы өмірлерінде, студенттік өмірлерінде биік белестерден көріне беруіне шын жүректен тілектестік білдіреміз. Қазақстан ақтау телеарнасының зерде зияткерлік жобасының финалдық ойын жеңімпазы Түпқараған ауданы Сайын Шапақатов атындағы мектеп лицейінің түлегі Өтеген Арайлымға беріледі. Сонымен биылғы зерде зияткерлік сайысы өз мәресіне жетті. Бүгінгі ойынға қатысушыларды барлығында жеңістерімен құттықтаймыз. Осымен қатар 2014 жылдан бастап елбасымыздың бастауымен мәңгілік ел жастары индустрияға атты мемлекеттік бағдарламаның жүзеге асырылып жатқанын білесіздер. Осы бағдарлама аясында серпін 2050 жобасы өз жұмысын бастады. Осыған байланысты Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетіне 150 грант, Уәлиханов атындағы
Көкшетау мемлекеттік университетіне 150 грант, Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетіне 150 грант, Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетіне 150 грант, Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетіне 150 грант, Павлодар мемлекеттік педагогикалық институтына 150 грант, және Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне 150 грант бөлінгендігін айтқымыз келеді. Арайлым, мына бүгінгі жеңісіңізбен құттықтаймыз. Құттықтай отырып, осы аталған жоғарыда аталып өткен жоғарғы оқу орындарының бірінде біліміңізді жалғастыруға мүмкіндік аласыз. Құттықтаймыз тағы да. Осы сәтті пайдалана отырып, мен өзімнің ұстаздарыма, ата-анама рахметімді білдіремін. Осымен Қазақстан Ақтау арнасында облыстық білім беру басқармасымен бірлескен жоба жыл бойы жүргізіліп келген зерде зияткерлік сайысы аяқталды. Финалдық ойында жеңіп шыққан жеңімпазымыз Түпқараған ауданындағы Сайын Шапағатов селосының нөмірі бірінші мектеп лицейінің түлегі Өтеген Арайлым болып танылды. Арайлымға болашағына үлкен үміт арта отырып, жолың болсын, біліміңді шыңдай түс деген тілегімізді айтамыз. Жарқын болашақтың жасампаздарын анықтаған зерде зияткерлік жобасы эфирде. Аман сау, кездескенше қош болыңыздар. Данышпан халқымыз, саралы салтымыз, жанары оқыздың жайнады. Шағыңыз, жауапты табыңыз, шын білгір шығады өргеде. Білімді болсаңыз, үзімі тартамыз, бағыңды сынап көрзерде де. Сұналар шағыңыз, жауапты табыңыз, шын білгір шығады өргеде. Білімді болсаңыз, үзімі тартамыз, бағыңды сынап көрзерде де. Жалынды, зейінді дарынды, асуды ақылмен аламыз. Олылық қораны, жас қазақ жараны, елімнің ертеңі боламыз. Сыналар шағыңыз, жауапты табыңыз, шын білгір шығады өргеде. Білімді болсаңыз, өзімі тартамыз, бағыңды.